Сәлеметсіз бе? Мен сіздің жалпы практикалық дәрігеріңіз Тубаева Акен Арқылқызы боламын. Өзіңіздің толық аты жөніңізді айтып өтсеңіз. Ибраев Қуаныш Анарқұлұлы. Жасыңыз нешеде? 31-де. Мекен-жайыңыз қалай? Қызылорда қаласы, Сейфуллин көшесі 6-шы үй. Енді біз сізге сіздің штатыңызбен жүрек аускультациясын жүргізетін боламыз. Келісесіз бе? Иә. Жүрек аускультациясын жүргізбес бұрын оның негізгі мақсаттарын айтып өтетін болсақ, жүрек аускультациясы бізге жүректің ырғақтылығын, ритмін анықтауға, жүрек тондарын тыңдауға және сонымен қатар жүректің жиырылу жиілігін және жүректе қандай да патологиялық шулар естіледі ме, соны ауытқулар бар жоқтығын анықтауға мүмкіндік береді. Енді жүрек аускультациясын жүргізу үшін бізге міндетті түрде бірнеше қағидаларды сақтау керек. Оларды айтып өтетін болсақ, ең бірінші бөлме міндетті түрде жылы болуы керек, себебі пациентті біз бел аймағына дейін киімдерін шешуін өтінеміз. Одан кейін бөлменің тыныш болуын қадағалауымыз керек. Себебі бізге басқа да бөтен шулар жүрек аускультациясын жүргізген кезде теріс мәлімет беруі. Енді үшіншіден, жүрек аускультациясын жүргізер кезде фонендоскопты пациенттің денесіне тигізбес бұрын оны алақанға қойып жылытып алуымыз керек. Және сонан соң жүрек аускультациясын жүргізетін кезде тыныс шулары дәрігерге кедергі келтірмес үшін біз пациенттен дем шығарғаннан кейін біраз шамалы уақытқа дем алмай тұруын өтінеміз. Енді жүрек аускультациясын тік тұрған қалыпта отырғызып, жатқызып, немесе сол және оң жақ бүйірінен жүргізуге болады. Қазір біз сізбен тік тұрған қалыпта жүрек аускультациясын жүргізетін боламыз. Сол себепті киімдеріңізді бел аймағына дейін шешіп, жүрек аускультациясы бізде 5 нүкте бойынша жүзеге асырылады. Ең бірінші нүкте митральдік клапан болып саналады. Оны анықтау үшін біз ең алдымен қолымызды жүрек ұшына қарай қойып, жүрек дірілін анықтап аламыз. Ол негізінен бізде сол жақ бұғана ортаңғы сызығы бойынша 5-ші қабырға аралықтан 1 см ішке қарай орналасқан. Енді фонендоскопқа қоймас бұрын ең алдымен алақанымызға жылытып аламыз. Сонан соң фонендоскопты митральдік клапан тұсына бағыттаймыз. Дем алыңыз, дем шығарыңыз. Енді деміңізді ұстап тұрыңыз. Дем ала берсеңіз болады. Митральдік клапанда біз 2 тонды да анық естідік. Бірінші тон, екінші тонға қарағанда анық. Келесі екінші клапан. Бізде аортальдік клапан, аортальдік нүкте. Ол бізде төстің оң жағынан екінші қабырға аралықта орналасқан. Дем алыңыз, дем шығарыңыз. Енді деміңізді ұстап тұрыңыз. Дем ала берсеңіз болады. Аортальдік нүктеде біз 2 тонды да естідік. Екінші тон, бірінші тонға қарағанда анық. Үшінші нүкте бізде өкпе сабауы болып саналады. Ол бізде төстің сол жағынан екінші қабырға аралықта орналасқан. Дем алыңыз, дем шығарыңыз. Деміңізді ұстап тұрыңыз. Дем ала берсеңіз болады. Өкпе сабауында 2 тонды да естідік. Екінші тон, бірінші тонға қарағанда анық. Үшінші нүкте бізде ол шырмал қақпақша болып саналады. Ол негізінен бізде төс сүйегінің семсер тәрізді өсіндісінің негізінде орналасқан. Дем алыңыз, дем шығарыңыз. Деміңізді ұстап тұрыңыз. Дем ала беріңіз. Шырмал қақпақшада 2 тонды да анық естідік. Бірінші тон, екінші тонға қарағанда анық. Бізде енді соңғы нүкте Бодкин нерва нүктесі болып саналады. Ол негізінен төстің сол жағынан 3-ші қабырға аралықта орналасқан. Дем алыңыз, дем шығарыңыз. Деміңізді ұстап тұрыңыз. Бодкин нерва нүктесінде 2 тонды да естідік. Екінші тон, бірінші тонға қарағанда анық. Енді сізде бүгін жүргізілген жүрек аускультациясын қорытындылай кететін болсақ, сізде жүрек тондары анық, ырғақтылығы қалыпты, ритмді және сізде жүректің жиырылу жиілігі минутына 78 рет. Сізде жүрек аускультациясы қалыпты. Рахмет, сау болыңыз.